14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Асан, мен сенің жалақыңды қысқартамын. Неге? Неге, неге? Жұмысқа деген ынтаң жоқ. Берілген тапсырмаларды орындамайсың. Бұл қалай? Арман аға, неге істер едім? Бірақ ана сенің кесірін үлгере алмай жүрім. Асан аға, бір жолға кешіріңізші. Ай, Асан, ұялмай қызармай, өзің жалқаулығыңды өзгеден көретін бұл қалай? А? Ұят емес пе? Берілген тапсырмаларды орындамайсың. Онымен қоймайды. Жұмысқа кеш келесің. Мен саған соңғы рет ескерту берейін. Жалқаулығыңды жоймасаң, жақсы болмайды. Қазірше боссын. Ассалаумағалейкім, ағайын. Жалқаулық деген бүгінгісті ертеңге қалдыру. Еріншектің ертеңі бітпес дейді халқымыз. Адамның бойындағы жалқаулықта туа бітті қасиет пе, әлде ол өсе келе пайда болатын әдет пе? Бүгін осы туралы әңгімелесіп көрелік. Сен, сенің кесірінен бастықтан сөз естісің. Оны мен қоймай жалақымды қиып тастады. Сен кінәлісің бәріне. Менің не кінәм бар? Менің не кінәм бар? Бәрі сен кінәң жоқ. Кеше осы сен емес пе? Әдеби кешке артық билет бар, барасың ба, жоқ па деген. Сен мен ермегенде осы жерде отырып құжаттарыңды реттейтін болсын. Жалқау адам кінәмшіл келеді. Қандай да бір істің нәтижесін көрмеген соң, жалқаулығына өзінен басқаның бәрін кінәлі санайды. Айналан сынап, қарғап, өмірге өкпелі күйде жүреді. Адам өз бойындағы жалқаулықпен күреспейінше табысқа жетпейді. Асан, мына құжаттарды реттеп ертеңге дайындап қой. Өте маңызды дүние. Қазір отырсаң, ертеңге үлгересің. Жақсы жері болсаңыз. Кешегі тапсырманы орындадың ба? Иә. Қазір кірсем. Қазір сағат 2, 4 сағат уақытым бар. Жақсы. Айтпақшы, сен кешегі тапсырмалар не болып жатыр? Міне, бәрі дайын. Бір қарап шығасыз ба? Жарайсың. Бүгін ертерек кете берсең болады. Өзім де сұранайын деп едім сізден. Иә. Yeah. Мына бір әдеби кешке билет алып едім. Артық билет бар, барасыз ба? Ой, рахмет. Өзің бара бер. Мен келгенмін. Шығып бара жатырмын, шығарып отырмын. Жақсы, рахмет. Сен қандай әдеби кеш? Оны қайтасың, бастық тапсырған жұмыс жазсаңшы. Өй, мына жұмыс па? Ертең 5 минутта істеп беремін. Жүр, бірге бармаймыз ба? Әдеби кешке барайық. Қайда болады? Не әдеби кеш? Жүр, сен не қыласың жұмыста отыра бергенде? Бүгінгі істі ертеңге қалдыруды, әрнені бір сылтауратып, айналсоқтап жүріп алуды ғылымда прокрастинация деп атайды екен. Бұл жүрегелі жұғады. Неге адам істің кілтін таппай күйбеңдейді? Бірінші, ол өзінің туа бітті дарынына сенеді. Бірдемде лап беріп бар істі тындырам деп ойлап, мерзім тақылғанға дейін жүріп алады. Екінші, шабыт күтеді. Ал шабыт еңбекқорлыққа кере қарағым. Асан, жаңаған саған бастық тапсырма беріп кетті ғой. Соны жасасаңшы, қайда бара жатсың? Ой, әрі кетсе 2 сағатта келем. Әдеби кешке барып, шабыттан келмейін бе? Сөз жоқ, қабілетті адам істің мерзімі тақалғанда түбімен қопарып біраз шаруаны тындыруы мүмкін. Бірақ ондай адам ұзақ мерзімді жұмысқа шыдас бермейді. Бір қарағанда талантты көрінетін адамның көбісті соңына дейін жеткізбеуінің себебі осы. Ал том-томдап кітап жазған ұлы ойшылдардың өмірін оқып отырсаңыз, соларға тән бір қасиет, олар үнемі аз-аздан, бірақ тынбастан еңбек еткен. Өйткені жетістікке жету үшін тек шабыт күтпеу керек, жүйелі еңбектің нәтижесі ғана жемісті болады.
Камераға шақырдыңыз ба? Иә, Асан. Кеше құжаттар не болып жатыр? Және кешке дейін бітірен тағы бір жұмыстарың бар еді ғой. Арманаға ауа жетіп, кешеден бері ауыр жүрмін. Кешіріңізші Арманаға. Мына жерім шаншып, демалып алмай тұрмын өзімді. Жалқау адамға тән тағы бір қасиет ол еріксіз өтірік айтады. Өзгенің алдында жақсы пысық боп көрінгісі келеді. Көпшілікке әсіресе басшылықтың алдында ұятқа қалудан қорыққандықтан ұдайы өтірік айтуға мәжбүр болады. Қалсаң емханаға бару керек. Жедел жәрдем шақыртайын ба? Жоқ, керек жоқ. Арман, үйге қайта берсем болар ма? Алло, сен? Мына әріптестеріңе көмектесіп жіберіңдер, Асан ауырып тұрмын дейді. Е, маған сол алтыға дейін бітіріп беріңдерші құжаттарды. Жоға жаққа жіберуім керек. Жарай ма? Аха. Жарайды онда, Асан. Бара ғой. Жақсы, сау болыңыз. Ал өтіріктің құйрығы бірақ тұтам. Ертеме кешпе бәрібір әшкере болады. Астананың тұрғындары қалайсыңдар? Күн тамаша, қыздар жігіттер қайдасыңдар? Жиналайық та гамбургер жейік. Бәлем. Көрсетейін мен саған алдаған. Тоқшылықтың өзі жалқаулыққа себеп болуы мүмкін. Қарын тоқ адам жайыл жерден шыққысы келмейді. Әзірге жанталасатын не бар деп ойлайды. Мұндай адамдардың жиі айтатын сөзі мынау. Жердің апшысын қорып, қайда асығамын, демалу керек. Бәрібір қырып ашық таппасым анық. Асығатын ештеңе жоқ. Асықпаған арба мен қоян алады деген. Қалған шаруаны ертеңде бітірермін. Аштан өлмеспіз. Ел ішінде жүрміз ғой. Бір мәнісі болар. Адам жалқаулығын жасырғысы келгенде осындай әдемі сөзге әуес болады. Еріншектігін ақтап, түрлі пәлсапалық ойларға сүйеніп, жатып алады. Адамның еңбек ету арқылы тұлғаланып, толысатын естен шығарады. Жалқаулық ол біздің қазекен қанына біткен нәрсе. Біз тау қозғалса да қозғалмаған халықпыз. Сонда да біздер аштан өліп, көштен қалып жатқан ештемеміз жоқ қой. Қайта біздер бұндай қасиетімізбен мақтануымыз керек қой. Өз бойындағы кемшілікті өңін айландырып, тұтас ұлттың атына жабу жалқаулықты ақтаудың ең бір сүйкімсіз түрі. Себебі тұтас халық жалқау болуы мүмкін емес. Бәлкім өзі ерінше керенау шығар. Бұған қандай да бір ұлттың қауымның қатысы жоқ. Мен сендерге қарап таңғалам. Неге сонша жұмысқа беріліп кеткенсіңдер? Бастық бәрі байлықтарды көтеріп жатқан жоқ қой. Ой, бұлай, бұлай, бұлай насыс ете алмайсыңдар ма? Не ол сонша аптығып? Енді жұмыстың аты жұмыс қой, орындау керек қой. Жоқ, дауа жоқ оған. Бірақ жұмыс үшін өз күшіңді сарқа пайдалану дегенді мен түсінбеймін өзім. Кер жалқау өзі ғана емес, баласын да, әйелін де, әріптесін де, жалпы жолап кеткеннің бәрін жалқау болады. Жалқаулығын әдемі әңгімеге айналдырып, өмірдің ләззаты табиғи қасиет қылып көрсетеді. Мен жаным қалаған нәрсені ғана істеймін. Басқа айтама, басқа айтама. Сегің келсе істеймін, сегің келмесе істемеймін. Қалайсың, аға? Сен емес осын сөйлесін. Сау болыңдар. Хүсен, Алма, бізде жақсы жаңалық. Стамбулда халықаралық конференция болады екен. Соған біздер шақыртып алдық. Мына үш жолдама біздің ұжымның үшеуімізге. О, қанеке көрейін. Туысы өте жақсы жаңалық. Қазақта жалқаулықтың алғашқы сатысын қою аяқ деп атайды. Қою аяққа не тапсырсаң да бір күндік жұмысты бір аптаға, бір айлық шаруаны бір жылға созудан ұялмайды. Және қазақта мынадай сөз бар. Тіл алмасты жұмсасаң, адам таппас жауап айтады дейді. Шынында кей жалқаудың сөз тапқыштығына таң қалмасқа шараңыз жоқ. Асан, анау қағаз беріш. Сен де мен бір күн жұмсарсың. Сен жұмсағаның сол болсын, өзің тұрып аласың ша.
Секе, сен тау. Қарызға ақша бере тұрш. Кеше ғана айлық алдың ғой, жұмсап жердің бе? 100 мың керек болып тұр. Бересің бе жоқ па? Бергенде оны қайтасың? Қайткенде костюм көріп отырмын. Соны алайын деп ақшам жетпей тұрғаны, келесі айда қайтарып беремін. Берейін. Бірақ енді сонша қымбат костюмді қайтасың? Киемін ді. Әдемі болып жүру керек қой. Әрбір жалқау адам сұраншақ, бап таңдағыш келеді. Өзінде жоқ дүниеге өзгенің есебінен қол жеткізуді ар санамайды. Сондай ақ жалқаулық білім жауы. Білім инемен құдық қазғандай. Білімді болмақ үшін қажырлы, тұрақты, жүйелі болу керек. Есі отырсын. Қашықтықтан оқу әдісі бойынша білім алып отырмын. Ой, не керек соң? Бәрі қазір дипломға қарамайды ғой. Мен диплом үшін емес, өзім үшін оқып отырмын ғой. Ой, өзіме осы уақытқа дейін жинаған білім жетіп жатыр. Сондықтан да мынандай дәрістерге аса бас ауыртпаймын. Менің ойымша адам өмір бойы білім алып өтеді. Қоғам сөйлеу үшін әр адам жалқаулықты тастап, еңбекке жаңалық ұмтылу керек деп ойлаймын. Әлемдегі технологиясы, экономикасы дамыған елдер еңбекқорлықтың арқасында үлкен жетістіктерге жетіп отыр. Жалқаулықты жеңу адамның өзіне, сосын айналасына, қоғамға, мемлекетке пайда келтірері сөзсіз. Өркендеу үшін, даму үшін әр азамат өз бойындағы жалқаулықпен күресіп, білімге, еңбекке ден қоюы керек. Асан, жылдық есепті бітірдің бе? Аз қалды. Қанша күн табжылмай отырдың? Үш күн отырдым ғой. Сіздің көзін тапқан соң өз қызығы болады екен ғой. Дұрыс. Аянбай еңбек ет. Әйтпесе әлеуметтік желіде ертелгіш елге ақыл айтқаннан түк пайда жоқ. Дұрыс айтасың, келісемін. Қазір бірақ менің уақытым жоқ. Ренжіме, сосын сөйлесерміз. Жақсы. Жалқаулықты тәрбиелеуге болады. Ол үшін өз ғадетін жүйелеп, айналамен санасып, ең бастысы қоғамға пайда тигізуге тырысса, әрекетке берекет болатын даусыз. Қазақта жүргенге жөргем ілінеді, жалқауға жан жуымайды деген сөз бар. Асан, мына құжаттарды реттеп ертеңге дейін дайындап қой. Бұл өте маңызды құжат. Қазір бастасаң, ертеңге дейін үлгересің. Кешегі тапсырмада орындадың ба? Олар ғой да. Білгеніңіз. Ой, бәрекелді. Жарайсыңыз. Құрметті әріптестер, Стамбулда халықаралық конференция болады екен. Мынау соған үш жолдама. Ұжымыздың атынан үшеуің барасыңдар. Тобысын. Ой, рахмет. Және Асанның айрықша еңбекқорлығы үшін айлық мөлшерінде сыйақы тағайындадым. Ой, рахмет. Құтты болсын. Рахмет. Азаматты ұжымда, отбасында, дос жаранның арасында сыйлы қадірлететін қасиет еңбекқорлық. Еңбекқор адамның алмайтын қамалы болмайды. Ал жалқаулық адамның мінезін болмысын бұзатын кесепатты қылық. Біз үнемі қоғам түзелсін, мемлекет қарыштап алға бассын деп тілейміз. Бірақ әлемдегі өркениетті елдермен теңесу үшін жалаң тілек аздық етеді. Еңбек бәрін жеңбек. Басты қағида осы. Thank you.